Рухани Астанадан келіп түскен жаңалықтар. Түркістан қаласының тұрғындары биыл тағы да қоныс тойын тойламақ. Яғни мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 22 тұрғын үй пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Баспаналар кезекте тұрған азаматтарға да үлестірілмек. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банк салымшыларына да 1000-нан аса пәтер кілті тапсырылады. Түркістан қаласы облыс орталығына айналған кезеңнен бастап, мұнда жалпы тұрғындар, оның ішінде мемлекеттік қызметкерлер саны арта түсті. Сондықтан оларды баспанамен қамту мәселесі басты бағыттардың бірі болып отыр. Мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында биыл 22 тұрғын үйдің құрылысы аяқталмақ. Бұл туралы Түркістан қалалық құрылыс бөлімінің сектор меңгерушісі мәлімдеді. Оның айтуынша, әкімшілік іскерлік орталығында бой көтеріп жатқан ғимараттар бүгінде толық инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген және жұмыстар жыл соңына дейін толық аяқталады деп жоспарланған. Қазіргі таңда Түркістан облысы құрылып, облыс орталығы Түркістан қаласы болып құрылуына байланысты көптеген мемлекеттік қызметкерлер және басқа да жұмысшылар көшіп келуде. Соған байланысты құрылыс қарқыны қазір Түркістанда өте қарқынды жүргізілуде. Оның ішінде басты мәселе тұрғындарды және көшіп келген азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету болып табылып тұр. Сол мақсатта біз құрылыс бөлімі тарапынан тапсырыс болып табылатын биыл берілетін 24 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Оның 22-сі биыл берілу жоспарлануда. Ол 22 үй дегеніміз 1452 пәтер. Оның 1002 пәтері тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы кредитке берілсе, ал қалған 450 тұрғын үй кезекте тұрған әртүрлі азаматтарға беріледі. Бұл тұрғын үйлер толықтай инфрақұрылыммен, яғни су, газ, электр, жол абаттандыру толығымен қамтамасыз етілген. Қазір құрылыс жұмыстары, өздеріңіз көріп тұрғандай, қасбеттері және ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілуде. Жылдың осы қазан айының соңына дейін толық аяқтарылып, құрылысы аяқталып берілуі мүмкін. Енді әр үйді алатын болсақ, бір кемінде бір 180 мен 100-дің арасында қызметкерлер, жұмыскерлер бар ғой. Жалпы Түркістаннан қалай үй алуға болады? Тұрғындардың баспанаға қол жеткізуге басты мүмкіндіктерінің бірі бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы болу. Биыл облыс орталығы Түркістан қаласында мекеменің жаңа филиалы жұмысын бастап отыр. Яғни мемлекеттік бағдарлама аясында банк тарапынан бірқатар жобалар жүзеге асырылады. Түркістан облысы филиалы осы қыркүйек айында ашылды. Енді біз жұмысты бастап кеттік. Қазір барлық Түркістан облысына және қала тұрғындарына қызмет көрсетіп жатырмыз. Счет ашып жатырмыз, пост депозит операциялар, несие беру жағынан бәрін жұмыс бастап кеттік. Ең бірінші біздің мақсатымыз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің мақсаты, ол қазақстандықтарды баспанамен қамту. Мемлекет жағынан өте көп жұмыс жасалып жатыр. Әртүрлі бағдарламалар шығып жатыр. Нұрлы жер, шаңырақ, бақытты отбасы, әскери баспана деген бағдарламалар біз оператор болып келеміз. Сондықтан біздің мақсатымыз ең басты Түркістан облысының және Түркістан қаласының тұрғындарын баспанаға қолын жеткізу. Сол баспана қолын жеткізуге жолдарын көрсетіп, қалай баспананың мәселесін қалай шешу керек, қандай счет ашу керек, неше жыл жинау керек, қанша жинау керек, қай пайызбен береміз, бәрін айтып береміз. Түркістан облысының кісілері Шымкентке барып, счет ашып, немесе кредит несие жөнінде сол жаққа баратын. Қазір ыңғайлы болды кісілерге, осы жақтан облыстық филиал болғандықтан, осы Түркістан облысының кісілері Шымкентке бармай, осы жаққа келіп несие ала алады. Түркістан облысының тұрғындары қай филиалда болса да ашып, мысалы олар Астанада болса, командировкада болып ашып, осы жақтан да несие ала беруге болады. Қазақстан бойынша жинай беруге болады. Қазір өзіңіз көрген шығарсыз, кіреберісте Түркістан кіріп жатқанда оң жағынан үйлер салынып жатыр. Жаңа үйлер ол нұрлы жер бағдарламасымен салынып жатқан үйлер. Сондықтан бірінші алдымызда тұрған жоспар бойынша бұл үйлерді кісілерге несиемен арқылы таратып беру. Нұрлы жер бағдарламасымен. Және де шаңырақ бағдарламасы жүзеге асып жатыр елімізде. Және де сол бағдарламамен де кісілерге несие беру қазір сол көздеп отырмыз. Ең бірінші реклама жағынан өте көп жұмыс жасап жатырмыз. Осы жақ кісілерге мүмкін Шымкент білмейтін шығар, кейбірі осы жақ филиал ашылғанын көрсетіп, оларға біздің филиалға шақырып, еще ташуға осы жаққа шақырып отырмыз. Нұрлы жер бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Оның бірнеше бағыты болады.
ең бірінші бағыты ол қазір жаңа президент айтып кеткен 5-10-20 бағыты шаңырақ деген. Кім оған қатыса алады? Ол жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрғын үйге кезекте тұрған адамдар қатыса алады. Қазіргі кезде 1986 және 15 жылдың аралығында кезекте тұрған адамдар осы шаңырақ бағдарламасымен 5%-бен бірінші жарна 10%-ын құйып жаңа үйлерден алады. Ол жергілікті атқарушы органдар салған үйлер және де жеке меншікті құрылыс компаниялары салған үйлерден 15 миллионға дейінгі пәтерлерді ала алады. Айтып кетейін, тағы бірінші жарна 10%, несие пайызы 5%, және несие беретін мерзімі 20 жылға дейін береміз созып. Және тағы бағдарлама ол нұрлы жер бағдарламасы, несие кредитный жилье дейді, несие тұрғын үй направлениесі болады. Ол бағыты, ол тағы да жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған адамдар қатыса алады. Бірінші жарна ол 20%, несие 5%-мен және 20 жылға беріледі. Нұрлы жер бағдарламасын біз келісім шартқа 7 үйге отырғызып қойдық. Ең бірінші өзгеріс, қаулыс шықты, мемлекеттік қаулыс нұрлы жер бағдарламасына. Оған 31 декабрь дейді, желтоқсан күні, 2019 жылы шықты жаңа версиясы. Онда ең бірінші кезекте тұрған азаматтар қатыса алады. Бірақ сатылмаған пәтерлер болса, бос қалса, біз оны кезекте тұрмаған жай адамдарға сата аламыз. Иә, онан кейінгі. Және де қазір сол бағдарламамен біз 7 үйге келісім шартқа қол қойып отырмыз. Алдымызда қазан, мүмкін басында, қазанның басында біз конкурсты бастап жібереміз деп ойлап отырмыз. Қалғандары үйлер 25-ші маусымда жаңа шықты ғой қаулыс, оған өзгерістер енгізілгендіктен енді оған тек қана кезекте тұрған адамдар ғана қатыса алады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ойлап қалмаңыз, тек қана мемлекеттік бағдарламамен жұмыс істеген жоқ. Екінші нарық, деңгейлі нарықтағы пәтерлерді алуға болады. Мысалы, сіз өзіңіз Шымкенттен немесе басқа қаладан таңдап алсаңыз, 50% жинап, төмен пайызбен алуға болады. Ол үшін сізге счет ашып, кем дегенде 3 жылын жинап, 50% жинап, үйді тауып алып, 50% жинап, несие алуға болады. Ал жылға біз 5%-бен немесе одан да төмен пайызбен бере саламыз. Пайыздың мөлшері жинаған уақытқа байланысты. Азамат мысалы счет ашып, 5-6 жыл жинаса, пайыз одан да төмен болады. 3-4.5% болады. Сол түсі отырады, төмеде отырады пайыздар. Алдын аралық заем дейді, промежуточный заем дейді. Біздің сонда біз бір продуктымыз бар. Ол мысалы 3 жыл күту уақыты жоқ. Мысалы бір бөлмелі пәтерін сатып жеріп, тез арада 3 бөлмелі пәтер алу керек. Мысалы онда біз 50%-ын бірден салып, бірден құйып ала салады. Бір жұманың ішінде біз уже реттеп береміз. Құрылыс өте қарқын дамып жатыр, жан жақтан үйлер салынып жатыр. Кісілер бізді өз жағымыздан ақпараттық жұмыс атқарып жатырмыз, кісілерге насихаттап жатырмыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкін қалай жұмыс істеу керек, неге, не үшін, ақша жинау жағынан, бос ақшаны шашпауға, бос ақшаңыз болса оны тойға емес, жай сотка, кредитқа сотка алмай, ақшаңызды счетқа салып баспана болуға біз кісілерді сол жағынан насихат жасап жатырмыз. Жаңа филиалға жергілікті оқу орнын бітірген түлектер де тұрақты жұмысқа орналасып үлгерген. Олар қала тұрғындарына баспана алудың негізгі бағыттарын түсіндірумен айналысып келеді. Осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің консультантымын. Қожа Ахмет Яссауи университетін бітіргенмін. Жоғарғы оқу орным. Түркістан қаласы, Түркістан облысы орталығы болғандықтан, қазір көркейіп жатқандықтан бізде мүмкіндіктер көбеюде, яғни халықты баспанамен қамтамасыз етіп жатырмыз қазір. Болашақта қамтамасыз етеміз әлі де, Құдай қаласа. Және де Түркістан халқына және Түркістан қонақтарына қызмет етуге дайынбыз. Біз ең бірінші мақсатымыз осы халықты үймен қамтамасыз ету, баспанамен қамтамасыз ету, және де оларға депозит ашып, ақша жинақтауға көмектесу, барынша халықтың жағдайын жасау ғой енді.
Бүгінде Түркістан облысы және қала әкімдігінің басты назарға алған мәселесінің бірі ол тұрғындарды баспанамен қамту екені анық. Мемлекеттік тапсырыстың аясында бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады дейді жауапты сала мамандары. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.